Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Еліміздегі мұнай өңдеу зауыттарында өңделген өнімдер көлемі 3 миллион тоннаға артады. Бұл міндет аталған кәсіпорындардың кешенді жаңғыртылуынан кейін жүзеге асады. Сол арқылы шетелдік жанар-жағармай өнімдеріне деген тәуелділік жойылуы тиіс. Мұнай өңдеу зауыттары толық күш қуатына 2019 жылы көшеді деген болжам бар. Сәйкесінше бензин, дизель отыны, авиа отын секілді өнімдер көлемі 17,5 миллион тоннаны құрамақ. Айта кетейік, Қазақстанға қажетті жанар-жағармайдың бір бөлігі Ресейден тасымалданады. Әсіресе ішкі нарықта сұранысы жоғары АИ-92 бензині көрші мемлекеттен ауқымды мөлшерде әкелінеді. Павлодар облысында Қытай инвесторлары химия-металлургиялық жаңа зауыт салады. Жоба құны 782 миллиард теңгеге тең. Өндіріс орны өңірдің арнайы экономикалық аймағында бой көтереді. Өндіріс орны іске қосылса, 2,5 мың адам тұрақты жұмысқа орналасады. Жалпы өңірге барған аспан асты елінің өкілдері өзге де жобаларды іске қосуға мүдделі. Атап айтқанда, жаңадан салынатын құрылыс комбинатын қаржыландыруды көздеп отыр. Алдағы уақытта елімізде құрастырылған самосвалдар Өзбекстанға экспортталмақ. Көрші мемлекеттен қазақстандық көлікке тапсырыс келіп түскен. Өткен жылдың желтоқсанында елімізде МАЗ самосвалдарының өндірісі іске қосылды. Біздің компания кабина мен кузовты дәнекерлеп бояйды. Қалған материалдардың барлығы Беларусьтен әкелініп, елімізде құрастырылады. Болашақта біз кузовты дәнекерлеу мен бояуға арналған материалдарды Қазақстанда сатып алуды жоспарлап отырмыз. Кузовтың 100% қазақстандық материалдан жасалу үшін жұмыс істейміз. Биылғы жылы компания осындай 100-ге жоқ самосвал құрастыруды көздеп отыр. Егер экспортқа сұраныс көп болса, өндіріс көлемі артады. Ташкентке көліктерді биылғы жылдың сәуір немесе мамыр айында экспорттаймыз делінген Қазақстанда көлік құрастыру зауыты ұсынған баспасөз хабарламада. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.